Уақыт белдеуін кері қайтару мәселесі мәжілісте қайта қаралуы мүмкін бе? Өйткені тұрғындардан түскен шағым көп екен, ал шағым жауапсыз қалмауы тиіс дейді мәжілісмендер. Бұл мәселе шынында да халық қайта-қайта бізге айтып жазып жүр. Енді оны мамандармен ақылдасып зерттеп қарап көтеру керек, егер де ол зиян болатын болса. Шынында да былтырғы енгізгендері. Ол егер де адамның денсаулығына әсіресе мына балдардың денсаулығына әсер ететін болса, оны қайтару қиын емес. Биыл 1 наурызда Қазақстан бір тұтас уақыт белдеуіне көшті, яғни 12 облыс пен 3 мегаполистің уақыты 1 сағат кейін шегеріліп, батыс облыстармен теңестірілген болатын. Таңның ерте атып, кештің ерте бататынына үйренісе алмай, жұрт оған қарсы петицияда жариялады. Уақыттың ауысуы әсіресе табиғи белдеу алшақтай түскен Шығыс Қазақстан өңірінің тұрғындары үшін қиындыға келген. Бірақ 20 мың адам қол қойған петиция қабылданған жоқ, жауапты министрлікте ғалымдар да оған себеп жоқ деп тапты. Десе де мәселені енді мәжілісмендер қарап көрмек.